Мәселен, Швейцария үкіметі Ғалымжан Есеновтің есеп шотында орасан зор ақша жатқанын анықтады. Есенов Есеновтің күйеу баласы. Ал Ахметжан Есім кімнің ет жақын екенін бізге де, сізге де белгілі. Есеп шот иесі бұл ақшаны өзіне тиесілі екенін дәлелдей алмаған соң, швейцариялық тергеушілер Ғалымжан Есеновтің қаржылық қызметі туралы не білесіздер деп Қазақстанның бас прокуратурасынан көмек сұрамай ма? Мына қызықты қараңыз. Бас прокуратура швейцариялықтарға не жауап берген дейсіз ғой? Ғалымжан Есенов сүттен ақ, судан таза, оған қатысты қозғалған іс жоқ деп депті сізге дейінгі бас прокурор. Анығында елбасының бұйрығымен, сол кездегі елбасының, бас прокурордың орындауымен Есеновке қатысты іс күні бұрын тоқтатылған екен.